машыптыр, кім береді деген тамақ. Жарайды. Ақша беріңіздер. Менде ақша болмай тұр еді, менде тек қана резинкалар жоғалтпай ұстап отыр. Рахмет. Менің қарным аш тұр. Мә, бургер жесем екен ғой. Бургер? Маған деген осы ақша керек еді. Бай болып, адамдарға көмектесетін едім. Маған ақша керек. Саған мынау тұлған золото ма не? Ақша беріңіздер. Берген маған резинканы сақтап алыңдар өздерің. Рахмет.